Сармаа құрметті студенттер, қазақ технология және университеттен менеджмент және аутизм кафедрасы маркетинг пәні оқытушы мағатышына семинарын. Бүгінгі біздің зерттейтініміз 4-ші тақырып тауар нарығындағы тұтынушылардың мінез құлқы. Жоспарымызға келетін болсақ, маркетингтің мақсаты маркетинг функциялары. Маркетингтің мынандай қағидалары бар. Бірінші, тұтынушылардың мінез құлқын және талаптарын үнемі зерттеу. Екіншісі, сұраныс пен қажеттіліктердің өзгерілуіне зерттеу. Өндірістің тәуелділігі немесе өндірістің тұтынушылыққа сұранысқа бейімделуі. Бұл қағиданы жүзеге асыруына арқыдағы өзгеріп тұратын талаптар мен тұтынушы сұранысын сұраныс пен ұсыныстың икемділігін көздейді. Келесі сұранысты қалыптастыру және ынталандыру жоғарыда жасай отырып белсенді тұтынушы түрде тұтынушылық сұранысты қалыптастыру нарыққа және қажеттілікке әсер ету қажет. Төртінші түпкілікті нәтижеге жетуге ұмтылу. Бұл қолайлы қызмет еткен жағдайда пайда алуға жетелейтін фирма мақсаттары арқылы бейнеленеді. Осы қағида маркетинг үдерісін тиімді басқару арқылы жүзеге асырылады. Көптеген ғалымдар маркетинг қызметтерін талдау үшін өндірістік өткізушілік және басқарушылық блоктарына жіктейді. Талдаушы қызметке нарықта және тауарды зерттеу стратегиялық және оперативті жоспарлау жатады. Ал өндірісте тауар өндіріне ұйымдастыру және олардың сапасын жоғарылату жұртшылыққа өнімді жылыту және сату қызметі жатады. Маркетингке жоспарлау, ұйымдастыру, үйлестіру мен бақылау сияқты кез келген басқарудың функциялары таратады. Олар маркетингтің мынадай өзіндік ерекшелік функцияларымен толықтырылып нақтыланып отырады. Біріншісі маркетингті жоспарлау, кәсіпорынның маркетингтік қызметін ұйымдастыруы, тауарлық саясаттың жүзеге асуы, майға саясаттың жүзеге асуы, қалыптасуы, кәсіпорынның сату саясаты, өнімнің жылжуы мен коммуникациясын ұйымдастыру. Нарықтық тұрғыдан маркетингті зерттеу кәсіпорындардың, фирмалардың және компаниялардың маңызды бағыттарында жүргізіледі. Маркетингтің мақсаттары фирманың өз мақсатына жетуін қамтамасыз етеді. Мақсаттар сатысында әрине алғашқы орын фирманың табиғи мақсаты болып саналады. Үнемі пайда түсіру және оны көп шамалы болып табылады. Қазіргі жағдайдағы маркетингтің басты мақсаты адам факторы, бизнес әлемінде табыс келе жатқан компанияларының басшылары, оны жандандыру мәселесі, фирманың маркетингтің мұратына жету үшін керек мақсатын ойлайды. Сонымен біз қорытындылай келе, пайдалы фирманың қысқа мерзімді табысқа жетудің көшірмін болып табылады. Не ұзақ мерзімді жобаларды іске асыруда жарамсыз. Сондықтан мұндағы әртүрлі топтарының біріне сәйкес келмейтін мақсаттарды топтастыратын және олардың арасында тепе-теңдік құратын мүдделі топтардың мақсаттары атты теория пайда болады. Бұл жағдайда фирма әрбір топтың мүддесін ескеретін өзара ықпалы бар мақсатын алға қоюы керек. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.